Ононысыз вақалары ақта тариф етмеге азырмыз. Студияда мен Султания Ситакаева çalışам. Хайырлы ақшамлар. Ақяр губернаторы Дмитрий Овсянников истифаға кетті. Русия президенті Владимир Путин регионның энді сабық ребері язған ось істегейлі іштен бошамақ ақты аризасыны имзалады. Дмитрий Овсянников Ақярның ребері оларақ 2017 сененің сентябрь айындан башлап çalışты. Бұл вазифені вақтынча эда етмегі үшін Михаил Разважаев тайынленді. Еверлері о бұтын Русия Халық фонды иджра комитетінің елбашчысы вазифесіні бежерейді. Олег Тарубаров Қырым Жұмхуриеті бойынша ішкі ішлер везірі вазифесінден бошатылды. Бұақта идаренің матбуат қызмет хабер етті. Вазифесінде Тарубаров бір елға яқын çalışты. Исмаил Гаспринский адына китапханенің техники донатмасы чоқлашты. Девлет Думамебусы Руслан Бальбек медени меркезге телевизор бақшыш етті. Мұнда учоқтан керек еді. Ләкин хадимлер ось күтченен алып оламайдылар. Оның үшін ярдым сорап парламентарийге мұраджат еттілер. Я же говорю, я был потрясен, когда впервые у вас оказался, что это далеко не библиотека, это уже хранилище национальное, да, и то, что делаете с детишками, вот все здесь напрашивается, чтобы был центр культурной жизни крымских татар. Исмаил Гаспринский адына китапханесінде Жұмхуриетіміздің медени мирасы бір қысмы сақланыла. Бұл ерде хадимлер чешіт тедбірлер кечерелер. Енді бұл малюмат электрон шекілде берілежек. Ве оның бір зәречесі да зияде малюмат елде етежек. Йолсыз, газсыз ве канализациясыз. Девлет милитлер ара комитетінің рейс муавины Эльмар Мамбетов кефе шайырының жеметчілерінен көрішті. Мухаммед Зекирияев сәкенлерінің меселелері вене чун Приморскта чоқ квартиралы евнің құрыжылығы тоқтатылғаны ақта тариф етежек. Темелве бинаның каркасы тешкеревден кечкен бірінші объект бұл Приморск көйінді ерлешкен 72 квартиралы бақылмаған эв олды. Девлет милитлерара комитетінің рейс муавины кефе мемориетінден бераберлікте тап 2017 сенесі құрылып башлаған объектінің құрыжылық кетішатыны тешкерді. Бүгінгі күнгеже тек бірінші қат көтерілді. Ишлер мұнда алып барылмай. Азбар бақылмаған алда тыш қызметші де ишлеріні екенлейіп қачты. Знаем из информации, полученной ГКУ Инвестстроя, что объект будет введен не ранее, чем в апреле 2021 года. Поэтому сейчас пройдем все процедуры, начиная от корректировки проектно-сметной документации, захода в экспертизу, выхода с ГАО РК «Госстройэкспертизы». Невбетеки микрорайон кефе шайырының Аджиголь деген ері олды. Мұнда 500-ден зияде адам яшай. Адамлар 90-нчы еллардан берлі yollar ярамай улғанына ве канализацияға олмағанына шикает етелер. Ложить новый асфальт, это долго, эта инициатива будет реализована, это очень долго и затратно. Но как выход, то есть администрация и города Феодосии может выделять, да, и подсыпку, и грейдер, и поддерживать, содержать эти дороги на протяжении уже каждого года. 30 хасабасында айны боле меселе. Мында да канализация yok ve жамиге газ кечірілмеген. Девлет милитлерара комитетінің Крымгазсет идаресінің реберлегінден бұл вазиетні музакере етті. Бинаның генераль планы тізілгенінен жематчылар котельняны доғыртажақлар ве жамиге газ кечірежеклер. Тут проблема с канализацией в первую очередь, потому что подводчатая вода близко, и деваться ей некуда, и она все поднимается наверх. Все септики тоже, вот это все, канализация поднимается и течет все людям во двор. То есть в воде деваться некуда, а канализации нету, отводов воды нет. Более чехаш мушаверилер ве жематнен көрішівлер мемурларға сакенлерінің меселелеріні яқынжа таныш олмаға имкан бере. Кефе шайыры ве кемер көйлерінің қысымлары Девлет милитлерара комитетінің рейс муавины Эльмар Мамбетов тарафындан бақылған сон Ахмеджет мемориетінен көрішів кечірілежек. Бұндан сон yollar тамир етілігі канализация ве газнен темин этув каба меселелерінің муддетлері белгіленежек. Мухаммед Зекирияев, Эльдар Заитов, Милет үшін. 3 километрлік хафлы yol. Оны молодежный қасабасының баллары енді күн кечмек кереклер. Чүнке олар мектепке жаяв қатнамаға мечбурлар. Екінші кой мектебінің шер статусы денішкен сон бірінші сынып талебелері башқа тасил муэссселеріне мұраджат етмектейлер. Балаларының ана-бабалары раатсызлана. Ескі мектеп біріншіден яқын ерлеші, екіншіден есе чоқ ұсыларының бұйық балалары бұл мектепте тасил алалар. Вазиетні Айша Шулакова угренді. Одну трассу пройти надо, вторая трасса, постоянно машины ездят.
Ребенку надо пройти через лесополос и еще одну дорогу переходить. Эльвиза Зейтулаеваның 6 яшлы оғлы сентябрьде хафлы Москва трассасыны кечіп, мектепке қатна башлайжақ. Мектеп 3 километр ұзақлықта ерлеше. Евлеріне яқын олған 22-ші мектеп енді шерге баққаны себебінден бірінші сынып талебелеріні тек прописканен қабул олыналар. Халқ арасында молодежная қасабасының yolunu олым yolu деп адлайлар. Мында учфенер, яғни светофор ерлештірілді, амайдавчыларны қызыл түс вақыт тоқтатмай. Ерасты кешінті кешмек үшін ісе чизмалар яда қайық керек ола. Мне нужно будет вот с этим маленьким ребенком, с первоклашкой идти сюда, вот по этой грязи, подойти вот к этому пешеходному подземному переходу, пройти вот по этому подземному переходу, еще дойти туда, где-то около 2 километров, да, еще раз пройти трассу в школе и вот так водить каждый день своего ребенка. Я приходила в мае 3 раза, меня не принимали заявление, потому что сказали, что мы не по прописке. Приходите 1 июля. Бірінші сыныфқа қатнайчақ балачықларының ана-бабалары мектеп реберлігіне мұражат еттілер. Ама евлядларыны 22-ші мектепке бермек тырышулары нәтиже бермеді. Де бош ер yok дейлер, де прописка келішмей, яда язда келіңіз дейлер. Электрон нефбет олғаны ақта ана-бабаларға бір шей айтмадылар, деп шикаятлене ана-бабалар. Почему я приходила в мае 3 раза, ни раз вы даже не заикнулись о том, что есть электронная очередь. Меня это очень возмутило. Мой ребенок младший пойдет сюда, в детский сад. Почему я должна возить через эту трассу одного ребенка утром туда, второго сюда? Нам сказали, у нас набор начинается 2 июля. Приходите с заявлением, и там уже поговорим. Мы прошли медкомиссию, оформили все документы. Пришли 2 июля, двери закрыты, висит объявление, что класс набран. Латифе Абдурахимова 4 баланың анасы. Оның 2 баласы 22-ші мектепте тәсіл ала. 3-сыны есе алмаға истемейлер. Нас не берут, так как мы сюда не относимся. Отказ пришел в связи с тем, что уже мест нет свободных. Вот. Мы относимся в молодежную школу, но нам туда неудобно детей возить. Оживленная трасса московская, автобус не останавливается детям маленьким. Это я должна с маленьким ребенком идти вместе с ними на остановку. То есть это нам неудобно. Бөле вазиетке 15 құранта оқырады. Тәсілақта қанунда бөле айтыла. Баланы девлет мектебіне алмаға ред ету үшін тек бош ерлер олмағаны себеп ола біле. Мұнда есе мектеп шерге бақа. Балалар есе көйлі сайылғаныны ортаға қоялар. Чоқтан чоқ ред етілівлерден сон олар Қырым Жұмхриеті янындаки Қырым татарлар шурасына мұражат еттілер. В соответствии с нормативно-правовыми актами, письмами Министерства образования, родители имеют получать образовательную услугу, отдавать ребенка в школу как по месту прописки, так и по месту пребывания, причем и временного пребывания тоже. Мы отправили ходатайство в школу о том, чтобы детей зачислили в 1 класс и, естественно, со ссылкой на нормативно-правовую базу и в связи со сложившейся ситуацией. В этой школе в этом году выпущено 2 класса. Естественно, традиционно должно набираться 2 класса. Ахмежит мемориятының тәсілі даресінде бөле тефсир берділер. Бұл микрорайонда яшамаған балалар мектепке алынмасы мүмкін. Тек бош ерлер қалса, 1 июльден сон оларны қабул ете білелер. В данном учреждении на сегодняшний день открыт 1 класс, который планировался по решению комплектования и быть открытым. На сегодняшний день те дополнительные детки, которые проживают в Симферопольском районе, но хотят посещать школу города Симферополя, вот пока не будет изучен вопрос, то есть комментария никакого давать не будем. Вазиетне сәретте болуна бізім телеканалымызда бұл вақаларны көзетежек. Айша Шулакова, Герай Абдулаев, Виталий Голубев, Миллет үшін. Ахмеджет акимиетті мектеп урбаларына масраф етілген параларына өдейджек. Пайтақтымыздың мемориеті чоқ балалы векелерлі аз олған әйелерге мадди ярдым бермек üçün весиқаларына қабул етіп башлады. Бұна бинайын шер акимиетті мектеп урбаларының сатын алынывына масраф етілген параларына қайтарajak. Ама оларының фияты бір балаға 5000-ден зияды олмамақ керек. Прогнозируемое количество деток, которые смогут получить компенсацию за школьную форму, более 500 детей на сегодняшний день. То есть это и одинокие многодетные мамы, да, дети-инвалиды и, соответственно, многодетные малообеспеченные семьи. Қырымда 4000-ден зияды инсан афионже, яғни наркоман диагнозынан яшай. Бұл хасталарының тедавиленмесі 2 басамақтан ибарет, стационар ве амбулатор курсларыдыр. Авсузки шымды Қырым сәкенлері тек амбулатор тедавиленовны кечіп олалар. Бұл хасталықны Қырымда тедавилемеге мүмкін мұ? Жевапны Эльмаз Аблакимова біле.
Марина Шаренко өз күнінің хасталарының кәқытларыны бақылывдан ве толдырылдан башлай. O наркология ilmi ameli меркезінің икімі. Основной возраст впервые выявленных это от 20 до 29. Ну, на первом месте у нас традиционно стоит конопля, на втором месте самые разнообразные синтетические наркотические вещества. А если касается лиц, у которых имеется сформированное наркологическое заболевание, то это чаще всего употребление нескольких наркотических веществ. Афенжилықтан азап чекен хасталарының реабилитациясы бір хач айдан бір хач елға девам етмесі мүмкін. О эки басамақтан ибарет стационар ве амбулатор қысымлар. Бүгін Қырымда наркоманлаға тек амбулатор ве әжеле ярдым көстереле. Стационарной медицинской реабилитации в Крыму ее никогда не было. Просто нет помещений, где это можно сделать. При этом обеспеченность наркологическими койками населения Республики Крым у нас идет ниже среднесубъектовых. Стационар тедвайленевге альтернатив шекел оларақ күндіз стационар базасында сынав программасы çalışып башлады. Амашымдылық оның нәтижелері ақта лав юрсетмек ертедір. Есть программа социальной реабилитации по типу терапевтического сообщества. Но учитывая, что еще очень маленький период вот этого пилотного проекта, поэтому результаты есть, определенные выводы можно сделать. Қырымда Афенжилақтан тедавеленмеге мүмкін дей Затрезвый Крым адлы фондның координаторы. Автода бір кере фонд Афенжиланың туғанлары үшін тренинглер кечереле. За весь период нашей работы с 2014 года, как Крым стал Российской Федерацией, к нам обратилось более 1000 зависимых людей. Больше 500 мы помогли справиться с этим недугом. Но мы ведем статистику, опять же таки, кто уже больше года находится в трезвости. Афенжилаққа қаршы күрешінің мұйын басамағы наркотиклерінің ақыбетлері ақта малумат бермектір. О бойле Хасанын жанының құртара біле. Ел Русияда бұдертен 8 бинге яқын адам вефат ете. Бұтын дүнияда есе бойлерінің сайысы 190 биннеге ете. Эльмас Аблакимова, Виталий Голубев, Алишер Алимов. Миллет үшін. Елдің башындан берлі Қырым Жұмхуриеті курорт ве туризм везірлігінің әжеле бағына 600-ге яқын мұражат келді. Ярмадамыздың мұсафырлеріні ве сәкенлеріні раатлану ерлер, пляжлардың келешіклігі ве egленже тәдбірлерін кечірілігі ақта илянлар мирақландыра. Бұндан да ғайры адамлар музейлер, қорықлар ве диққатқа лайық башқа ерлеріні зиярет ету шарайетлерінен мирақланалар. Жеми телефон бағларда 50-сіз шикайет олды. Инсанлар пляжларының ве ялы бойларының санитар вазиетіні бегенмейлер. Телефон бағығы бедава, телефон номерасыны сіз экранларыңызда көресіңіз. Қарасу Базар районында балаларыны бір өзі тәрбиелеген ана евіні тамир етіп оламай. Бұна 50.000 рубле керек. 2 сақат баланың анасы бұ қадар параны топламаға чаресі yok. Не үшін айле қазайы мескенде яшай? Оларының яшайы шырайетлері насыл етіп елештірмеге мүмкін? Жеваплар невбетті келевхамызда. Это который человек проживает, ну тоже как типа мужа что-то. Қарасу Базар районы Солар койының Гагарина соқағында ерлешкен evde не газ, не су бар. Evde ise 2 сақат баланың анасы әмие яғдан яшай. 11 яшқы Назар яқында суықланды. Баланы бақмақ үшін devlet тарafından берілген пара аш суға ве илячғарға зорнен ете. Я должна за дом тоже вот еще много, 70 тысяч должна выплачивать с пенсии. На работу нельзя пока, потому что ребенок умственно отстал, и его оставить не с кем. Qoranта Qırımға 90-cı senelerinin sonunda Özbekistan'dan koçup geldi. Olğan paralar Solar koyunda eski evçikni satıp almağa yet. Bağlarının babası kenci oğunun deşetli diagnozu ақта bilgeninden ketti. Arsen'in yüreği hasta. Bunu bintralный порог сердца деп adlaylar. Emine çalışıp olamay. Bağlarını kaldırmaqның çaresi yok. Evinin azbarında küçük hocalık eglence değil. Bu nasıl olsa bile yardımdır. Aile koyan mısır, tavuk baka. Başka şege para yetişmey. Nazaryen Arsen ile kuvana yardım edeler. Ev kazayı aldabuna. Odalarının divarları kerçten sılangan. Bu ise balalarga zarar ketire. Pencerelerinin aralıkları açılmay. Eki odanın kapıları yok. Sement tabanға ise линолеум төшемек керек. Я хочу больше всего, чтобы моя мама была здоровая и чтобы у нее была всегда улыбка на лице. Evinin tamirine 50.000 ruble керек. Emine hanım yardım kolunu uzatmağa rica etti. Ekranlarda көрген rekvizitlerge para yollayabilirsiniz. Dilara Şevketova, Diana Bekmambetova, Giray Abdullayev, Millet için.
Ахмеджит шәрінде яны лотос автобуслары тестлерден кече. 14 күн давамында айдавчылар ве шәрлелер зиманеви нақлиятқа қимет кесежеклер. Шымды яны автобус 3-нче маршрутқа чықты, сынаулар муафақиетлі кечсе, более машинадан 20 дане сатын алынacak. Это автобус среднего класса, пассажиром вместимо 76 человек. Также самое у нее есть доступная среда, точнее. Это пандус, кондиционер, USB-разъемы на каждом сиденье получается. Также самое у них установлены ГЛОНАСС-система, видеонаблюдение. Да, это покрывать будет потребность города. Это 20 единиц, это маршрутов 3 можно в городе, конечно. Уч бала бабасыз қалды. Қырым оқу қорчалайчылары Бақчысарай районында дәшетлі жинайетні чезділер. Эвел белгісіз ғайып олған Фахри Мустафаевның жеседі Бақчысарай районынан бір койынде тапылды. Оны зорлап өлдіргенлері да доғрысы атып өлдіргенлері белі. Sonra жесед чұқырға көмілген. Жинаетчі яқаланды. Бұ 37 яшлы ерлі сакин о қабатны бойнына алды. Бөлі әрекетлерінің себебі пара боржы олды. Қатил пара қайтармақ еріне адамны өлдірмеге қарар алған. Оны 15 жылға же азатлықтан марум ете білелер. Қарасу Базар районында фура ве микроавтобус чатышқанлары нәтижесінде бір инсан елек олды ве 3 инсан зарарланды. Юк машинасының айдавчысы Кефе шәрінден Ахмеджитке кеткен вақытта қаршы елға чықып, енгіл машинаға ұрылды. Малюматқа көре юк машинасының айдавчысы дүмен башында юқлап қалған. Вақия юз берген ерге гибдіді қадимлері етіп келді, зарар көргенлер хастаханеге йолланылды. Қаза бойынша тішкі руф алып барыла. Кезлевде РТП станциясында антенна мачты иншаатларында ишлер кечірілежек. Елінің 15-19 күнлерінің бірінде саба саат 9-дан ақшам саат 5-ке бір иш күні девамында радиопрограммалар яйынлавында технологикті нефуслер планлаштырыла. Ел кечірілген весерджелерімізні тарафындан бегенілген миллет менлігі конкурсы кенеде экранларымызға қайтажақ. Миллет телеканалы Лейханын яны мевсіміні башлады. Сентябрь 15-не қадар істеген адам телеканалының ресми сайтында анкетаны толдыра біле. Конкурста 12 номинация арылды. Финалистлерні сейірджелер рейберу вастасынен ве жюри азалары сечеджеклер. Ғалиплерінің тантанылы тақдерленовы декабрь айында Қырым-татар музыкалы драма театрында кечеджек. Тавсилатлы малюмат алмақ үшін экранларыңызда көрген телефон номералары бойынша мұраджат етпеңіз мүмкін. Истеклері олған еркезні иштирак етмеге давет етеміз. Шымдықы даққаға бұ эпосы хаберлер студияда сіз үшін Султания Ситакаева чалышты. Хайырлы ақшамлар.